Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Елімізде алдағы оқу жылында бастауыш оқушылар үшін кезекші сыныптар ашылады. Олар әдеттегідей мектепке барып білім алады. Жаңа тәртіп бойынша бір сыныпта оқитын баласаны 15-тен аспайды. Арақашықтық, бетперде, санитарлық талап міндеттелген. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында білім және ғылым министрі мәлімдеді. Асхат Аймағамбетовтің ақпарынша, биыл бірінші сыныпқа 396 мыңнан аса бүлдіршін барады. Қашықтан оқу форматы болғандықтан, қазіргі таңда ауылдарды интернетпен қамту қарқынды жүріп жатыр. Жыл соңына дейін 928 елді мекен жоғары жылдамдықты интернетпен қамтылатын болады. Ал оған мүмкіндігі жоқ оқушылар үшін теледидар тапсырма тасымалы жолдары қарастырылған. Сондай-ақ бірінші қыркүйекке дейін аса мұқтаж, аз қамтылған көп балалы отбасы балаларына арнап 500 мың компьютер сатып алу жоспарланған. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай тағы 1158 адам індет шықтырған. Ковид белгілер жоқ 555 тасымалдаушы анықталды. Күніне 1000-ға жоқ жағдай тіркеліп жатыр. Жалпы коронавирусқа шалдыққан адам саны 93 мыңнан астам. Оның 66 мыңға жоғы дертті жеңіп шықса, 1058-і көз жұмған. Қаратал ауданында корона індетпен ауырғандар жатқан. Провизорлық бөлімде дәрдәрмек жеткілікті аумақта эпидемиологиялық жағдайда тұрақталған. Бұл еліміздің денсаулық сақтау министрлігінің үкімімен құрылған қоғамдық бақылау тобының кезекті рейді барысында анықталды. Қаратал аудандық провизорлық бөлімде қазір 31 науқас жатыр. Лидер кезет еріктілер тобынан құрылған қоғамдық бақылау тобы олардың жағдайын сұрады. Қажетті препараттармен қамтамасыз етілуін тексерді. Қазірде емделушілердің жағдайы қалыпты. Ешбірі жасанды тыныс алу аппаратында қосылмаған. Емалушылар қатарында аурумен күресіп жүріп, дертті жұқтырған дәрігерлер де бар. Бүгінге дейін мұнда індеттен 10 адам көз жұмған. Бір қатары егде жастағы азаматтар дейді мамандар. Қатарында ақ халатты абзал жан да бар. Ауруханадағы мәселеге келсек, дәрігерлер жетпейді. Бізде көп пенсионерлер жұмыс жасайды. Коронавирусты емдейтін бізде бір инфекционист бар, конечно, жетіспейді. Бірақ өзіміздің күшімізбен басқа терапевттердің өзінің білімінің жоғарылығы арқылы бізге сондай қатты қиыншылық түсті деп айта алмаймын. Талдықорған қаласынан бірнеше науқастар алып келді. Біздің өзіміздің аудандардың науқастары жатып емделді. Қорғаныш құралдары толық жетеді. Қазір бізде даже запас бар. Пандемия тұсында орталыққа 291 науқас келіп түссе, олардың 246-сы жазылып, қатарға қосылды. Бүгінде аумақта эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Соңғы 3 күнде аудандық ауруханада COVID-19-ға шалдыққан 4 науқас айығып, үйлеріне қайтарылған. Маусымда провизорлық бөлімде 85 науқас болса, бүгінде олардың саны 2 есеге аз. Қазір ИВЛ құрылғарының саны мекемеде төртеу. Тағы 2 аппаратқа облыстық денсаулық сақтау басқармасына сұраныс берілген. Гуманитарлық көмекпен мекеме 10 шоттегі концентратымен қамтамасыз етілді. Арнайы топ мекеменің дәрі-дәрмекпен аппараттармен толыққанды қамтамасыз ету жайын бақылады. Біздің бақылауымызға Үштөбе қаласы кіреді. Біз науқастармен әңгімелесіп хал-жағдайын білістік. Жалпы бақылау тобының құзырына дәрі-дәрмектердің гуманитарлық көмектердің емханаларға дұрыс жеткізілуін бақылау кіреді. Бізге құжаттарды көрсетеді. Соның барлығын тексереміз. Артынша кесте құрып, нәтижесін Нұрсұлтанға жібереміз. Жоспарда Қарасай, Ескелді, Көксу аудандары тұр. Денсаулық сақтау министрінің нұсқауымен құрылған қоғамдық бақылау тобы бұған дейін Талдықорған, Текелі ауруханаларын аралаған. Комиссия мүшелерінің құзырына сонымен қоса дәріханалардағы баға тұрақтылығы да кіреді. Бұл тұрғыда облыс орталығында препараттардың құнын негізсіз өсірген 2 дәріханаға айыппұл салынған. Әмина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Жаханнан бірер ақпарат. Дәрігерлер күшімен әлемде корона індеттен 11 миллион 670 мыңнан астам адам айығып шықты. Бұл медициналық мекемелерде ем алғандары. Үйдеде ақ халаттылар көмегімен емделгендерді жетеді. Өкінішке қарай қаралық хабарда аз емес. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 697 мың адам көз жұмыпты. Жер шарында 18 миллион 443 мың адам вирус жұқтырған.
Ұлыбританияда нәтижесі небәрі 1,5 сағатта дайын болатын тест жүргізілмек. Билік оның екі түрі барын айтады. Алдағы аптадан бастап ауруханаларда, қарттар үйі мен зертханаларда сынама қол жетімді болады. Жаңа тест COVID-19-дан бөлек тұмауды да анықтайды. Мамандар оның әсіресе қыста көп пайдасы тию мүмкін дейді. Корольдікте әзірге күніне 300 мың тексеру жүргізіледі. Алайда мамандар алдағы уақытта оның санын 500 000 дейін жеткізуге ниетті. Америкалық ғарышкерлер Даг Херли мен Роберт Бенкен жерге оралды. Қос ғарышкер мінген Крю Драгон ғарыш кемесі Флориданың батыс жағалауына жақын Мексика шығанағына барып қонды. Оларды құтқару операциясына екі кеме мен екі катер және бірнеше тікұшақ жұмылдырылды. Бұл америкалық ғарыш кемесінің 45 жылдан бері алғаш рет суға қонуы. SpaceX компаниясының Драгон ғарыш кемесі халықаралық станцияға мамырдың 30 күні аттандырылған. Оны орбитаға Falcon 9 зымыран тасығыш алып шықты. Германия тұрғындары биыл өз елінде демалуды таңдады. Пандемияға дейін неміс халқының 75% жазғы демалысын шетелде өткізетін. Биыл бұл жағдай өзгерді. Ел тұрғындарының тек 17% ғана өзге елде сапарлап қайтуды қалаған. Халықтың басым бөлігі жергілікті шипажайларда демалып жатыр. Дегенмен неміс халқы Германияда демалуды жөн санағанымен, бұл жылдағы шетелден ағылып келетін туристердің орнын толтыра алған жоқ. Салдарынан елдің туризм саласы дағдарысқа ұшырады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар, киіктің иесінен қорықпайды. Облыста киік мүйізін сатпақ болған азамат ұсталды. Жедел түскен ақпарат бойынша облыстық полиция департаментінің қызметкерлері қылмыстың үстінен түскен ер адам 4 киіктің мүйізін сатып, ақшасын алып тұрған кезінде ұсталған. Күдіктіні тінту кезінде тағы 5 мүйіз автокөліктің астынан табылған. Талдықорғанда ұсталған 46 жастағы азамат Текел қаласының тұрғыны болып шықты. Қазір осы іске қатысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 339-шы бабының 1-1 бөлігі негізінде қылмыстық іс қозғалды. Осы бапқа сәйкес киікті заңсыз аулау, оның ішінде мүйіздерін сатып алу, сақтау, тасымалдау әрекеттері үшін 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру түрінде қылмыстық жаза қарастырылған. Заттық айғақтар тәркіленді, мүйіздер сараптамаға жіберілді. Қалған жағдаяттар анықталуда. Өңірдегі шетел азаматтарына құлақ қағыз. Төтенше жағдай кезінде Қазақстанда уақытша тіркеу мерзімін бір айға ұзарту әлі де жалғасуда. Ол үшін азамат жергілікті көші-қон қызметіне жүгінуі қажет. Сондай-ақ бұл виза арқылы келген шетелдіктерге тікелей қатысты. Еске салайық, карантин режиміне байланысты уақытша тіркеуі мен визасының мерзімі өткен азаматтар әкімшілік жауапкершілікке тартылмайды және оларға айыппұл да салынбайды. Біздің мемлекетімізде жүретін визалық режиммен кіретін шетел азаматтары өз визаларын Алматы облысы Талдықорған қаласы Балқұт би көшесі 31-ші үйде орналасқан Алматы көші-қон басқармасына барып, бір айлық төтенше жағдайға байланысты визаларын создыруға мүмкіндіктер бар. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Назарларыңызға рахмет. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.